Қарағанды облысының Үміткер ауылында жылқы малынан ауру анықталып, карантин енгізілмек. Зертханалық сынамадан кейін індеттің эпизоотиялық лимфангит екені анықталған. Аурудың алғашқы белгілері ақпанда білінген. Содан бері ауыл тұрғындарының 9 бас жылқысы өліп, 15-і оқшауланған. Африкалық маңқа деп те аталатын бұл індет тақ тұяқты жануарларға тән. Ауылдық округте қазір 2200-ге жуық жылқы малы бар. Қазір ауру ошағы анықталған жерде залалсыздандыру жұмыстары жүріп жатыр. Мемлекеттік ветеринариялық инспекторы тарапынан бүгінгі күні карантин жариялау жөнінде ұсыныс берілді. Осыған байланысты карантиндік шаралар атқарылады. Карантиндік шараларға байланысты жылқы өнімдері, малдың өнімдері сыртқа шығаруға, сатуға тыйым салынады. Сырттан малдар әкелуге, жылқы малын әкелуге және де шығаруға тыйым салынады. Мал иесіне нарықтық баға бойынша өтемақысы төленеді. Республикалық қордан төленеді.